Баршаңызға сәлем. Тойымды тағамның бірі шакшука жасаймыз. Алдымен қажетті овощтарды, пиязды, тәтті болгар бұрышын, чеснокты 4 бұрыштап майдалап турап аламыз. Сырды терканың ірі жағынан өткізіп аламыз. Помидор тураймыз. Жұмыртқаны жарып дайындап аламыз. Табаны қыздырып, аз ғана сұйық май, сары май саламыз. Туралған пиязды салып, жұмсарғанша қуырамыз. Чеснокты, тәтті болгар бұрышын қосып, жұмсарғанша пісіріп, татымына қарай қара бұрыш, тұз қосамыз. Помидорды саламыз. 2-3 жұмыртқаны жарып, 1 шай қасық тұз қосып, араластырып, аз-аздан құйып, жақсылап араластырамыз. Дайындап қойған жұмыртқаны қосып, бетін жауып, 5-6 минуттай бұқтырып пісіріп аламыз. Отты өшіріп, туралған сырды қосамыз. Жасалу оңай, тойымды таңғы астың бірі жасап көріңіз.